шымкентте болтыр сегіз оқушы өз өзіне қол жұмсап жетеуі қайтыс болған олардың басым бөлігінің мұндай қадамға баруына отбасындағы жағдай себеп болған бұл туралы қалалық білім басқармасының басшысы жана тәжиева мәлімдет. қайғылы жайттардың алдын алу үшін білім және ғылым министрлігі тарапынан атаналарға, балаларға тегін кеңес беру жұмыстары ұйымдастырылды көбінде ата аналардың талаптарын көтере алмау Мысал үшін бір қыз әкесі ба, бір баланың әкесі ұялы телефонын алып қойған әкесі соған ұялы телефонды алып қойдың деп қапа болып өзіне өзі қол жұмсаған әкесі сабақ оқуын талап еткен балаларын қасына жақын тартса екен қайта балаларға ашық жағдайды өзінен сырласындай ұстап айтып отыруды қажет ететін заман келген сияқты сондай өткен жылы шымкент қаласында 18 жасқа толмаған балаларға қатысты жыныстық зорлық зомбылық көрсетудің отыз жағдайы тіркелді оның екеуі қалалық білім басқармасына қарасты мекемелерден анықталған білім басқармасының башысы бұл жағдай бойынша қылмыстығыз қозғалған мәлімдет. мәлімдеді бала тәрбиесіне қатысты мәселелерде мектеп психологтары мен мұғалімдері бірге жұмыс істеуде бүгінгі таңда балаларға да ата аналарға да үлкендерге де қажет болатын құқықтық сауаттылығын артатын түсіндірме анықтама кітапшасын дайындап жатырмыз мысалы үшін біреудің жейдесін тартып алдың ойнап тартып алдың оның артында қандай заңдар тұр ол жерде әкесі қандай жауапкершілікке тартылады ата анасы бала қандай жауапкершілікке тартылады бүгінгі таңда кітапшаны арнайы прокуратураның шымкент қаласы прокурорының тапсырмасына сәйкес бірлесіп заңнамалық анықтама дайындауды бастадық